Қазақстанда электр скутерлермен, гироскутерлермен, монодөңгелектер және сегвингтермен жолдарда, тротуарларда және жаяу жүргіншілер өткелдерінде жүруге тыйым салынбақ. Ұсынылған өзгерістер мәжілісте жол қозғалысы мәселелер бойынша түзетулер пакетіне енгізілді. Жол қозғалысы туралы заңның бірінші бабына электр скутерлер мен оған ұқсас сипаттамалары бар басқа да көлік құралдарының тұжырымдамасын белгілейтін норма енгізу жоспарланып отыр. Электромотореллерін, монохелді және гидромотореллерін, сегвиді және басқа да осыған ұқсас құралдарды, жеке қозғалмалы құрылғыларды, жеке қозғалысқа арналған электр қозғалтқышымен жабдықталған және уәкілетті органдарға тіркеу міндетті емес құрылғылар ретінде жүктеу ұсынылады. Сондай-ақ 57-ші бапқа мынаны қосу жоспарланып отыр. Жеке қозғалмалы құрылғылардың жүргізушілеріне велосипед жолдарын қоспағанда жолда, тротуарда, жаяу жүргіншілер өткелдері мен жолдарда қозғалуға, жолаушыларды тасымалдауға, ұзындығы мен ені өлшемдерінен ұзындығы 50 сантиметрден асатын жүкті немесе басқаруға кедергі келтіретін жүктерді тасымалдауға, мопедтер мен велосипедтерді сондай-ақ жеке қозғалмалы құрылғыларды тартуға тыйым салынбақ. Сонымен қатар жеке қозғалмалы көлік құралдарын автомобиль жолдарымен басқаруға тыйым салу жоспарланып отыр. Жаңа ережелердің бірі шағын электромобильді пайдаланушыларды жол қозғалыс ережелерін білуге және сақтауға міндеттейді. Құрметті көрермен, осындай құрылғыларға қатысты жаңа заң жобасына қандай пікір білдіресіз? Әрине, мұндай нәрселердің жаяу жүргіншілерге көп кедергі жасайтыны өтірік емес. Сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.